Skype қолданушылары қас күнімдердің құрбанын айналды. Жаңа әндет компьютерлерді де нысанаға алған. AMD ұсынған қуатты процессор. Жаңа өнім жайлы бірер ақпар жарияланды. Виртуалдылықтағы тәуелсіздік. Google көзілдірігі дербес құрылғыға айналады. Армысыздар, 24 кезет арнасының эфирінде Пронет бағдарламасының кезекті шығарылымы. Әдеттегідей жаңа технологиялар, концепттер мен гаджеттер жайлы. Хабарды мессенджер бетінде тыңшылықтың жаңа түрі белең алды деген ақпардан бастаймыз. Skype-қа тіркелгенсіз бе? Ендеше сізге қатысты мәлімет ұрланып жатыр. Желідегі ақпарға сенсек, Microsoft ұсынған тілдесу құралына хакерлер вирус ендірген. Жаңа індет жұқтырғыш бағдарлама T9000 деп аталады. Хакерлер алдымен Америка компаниясының қызметкерлерін көздеген болу керек. Нәтижесінде қолданушылар да қас күнімдердің құрбанына айналды. Бұл індет антивирустарды айналып өтіп, тыңшылық әрекетін жүзеге асыратын болған. Яғни аудио-видео жазба жүргізіп, хат алмасуды назарда ұстайды. Нәтижесінде хакерлер дербес мәліметке қол жеткізіп, оны өз пайдаларына жаратуы мүмкін. Компьютеріңізде Skype орнатылмаса да, T9000 тыныш жатпай. Экранның скриншотын жасап, пароль енгізу секілді сәттерді мүлт жібермейді. Мамандардың айтуынша, бұл 2013 жылы ендірілген T5000 вирусының жетілдірілген үлгісі. Microsoft қолданушылары үнемі назарда болады. Жоғарыда айтылған вирусқа қарағанда компаниядағылар керісінше тұтынушылардың қауіпсіздігі қамына кіріскен. Windows 10 операциялық жүйесінің пайда болуымен құрастырушылар сынның астында қалды. Анықталғанда жүйе қолданушылар жайлы мәлімет жинап компания кеңсесіне жібереді екен. Google мен Apple өкілдері де осылай тұтылған. Microsoft басшылығы барынша ақталып, бұл функционалдылықты жетілдіру үшін жасалды дегенді айтты. Тіпті бұдан бас тартпаймыз деді. Қажет болса, бұл мәліметтер құқық қорғау органдарына беріледі екен. Forbes басылымында мақала жарияланып, Microsoft өкілдері енді мәлімет жинаудан бас тартады делінген еді. Алайда басқа бір дерек көзі бұл ақпарды жоққа шығарды. Егер телеметриялық мәлімет жинау қызметі өшірілсе, операциялық жүйенің жұмысында ауытқушылықтар байқалуы мүмкін. Сол себепті әзірге бұл мәселе қаралмайды. Атап өту керек, жүйе баптауында бұл функцияны өшіруге болады екен. Алайда телеметрия сонда да қосулы болады деген болжам айтуда. Өйткені жаңа жүйенің трафик тұтыну көрсеткіші басқа Windows-дан қарағанда әлдеқайда жоғары. Енді AMD Zen аталатын процессор жайлы бірер ақпар. CERN қабырғасында еңбек ететін компьютер мамандарының бірі құпия мәліметті жайып салды. Оның сөзіне сенетін болсақ, 14 нанометрлі FinFET технологиясы бойынша жасалған процессорлар 32 ядродан тұрады екен. Сол 32-ні құрастырушылар 16-дан 2-ге бөліпті. Әрине, қуатты процессорлар үй жағдайында қолданылмайды. Бастапқыда станциялар мен серверлерді қамту көзделуде. Ал қолданушыларға арналған дербес компьютерлерде бар жоға 8 немесе 16 ядролы процессор орнатылар. Құрастырушы компания Zen чиптері өнімділікті 40%-ға арттырады дегенді айтуда. Тәуелсіз виртуалдылық. Google компаниясы VR көзілдірігін таныстырмайынша тыным жоқ. Кейбір ақпарат көзіне сенсек, басқалардан қарағанда мейірімділік корпорациясының өнімін іске қосу үшін компьютер, не смартфон, не ойын консолі қажет емес. Заманауи VR көзілдіріктерді іске қосу үшін қол астында міндетті түрде кем дегенде смартфон болу керек. Samsung Gear VR линза мен баудан тұратын қорапша. Оған смартфон орнатылады. Қымбат саналатын Oculus Rift-тің өзі қуатты компьютерлерге жалғануы тиіс. HTC Vive үшін 2 контроллер мен 2 базалық станция қажет. Ал Google тәуелсіз құрылғы жасауды көздейді. Және оған Android операциялық жүйесі орнатылуы мүмкін. Бұл қай жағынан алып қарасақ та тиімді әрі ыңғайлы. Google VR процессормен жабдықталып, датчик, камера және басқа да ұсақ бөлшектерден тұрады. Бәсекелестерінің ішінен Microsoft инженерлерін ерекше атап өтуге болар. Редмондықтардың HoloLens көзілдірігі де тәуелсіз құрылғыға айналуы тиіс. Хайтек әлемінің жаңалықтарын жіберіп алмаңыз. Пронет бағдарламасының әрбір шығарылымын 24 кезет арнасының сайтынан табасыз. Келесі жүздескенше онлайнда бір болайық.